Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін бізде нөмір 3 дәріс тақырыбы Қазақстан Республикасының азаматтық қорғанысы. Азаматтық қорғаныс бұл басқару органдарының мемлекеттік жүйесі мен бейбіт уақытта және соғыс уақытында халықты, шаруашылық жүргізу объектілері мен ел аумағын осы заманғы зақымдау құралдарының зақымдау, қирату факторларының әсерінен табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайлардан қорғау мақсатында жүргізілетін жалпы мемлекеттік шаралардың жиынтығы. Қазақстан Республикасының азаматтық қорғаныс саласындағы заңдары Қазақстан Республикасының Конституциясына және Қазақстан Республикасының азаматтық қорғаныс туралы заңына 11 сәуір 2014 жылы негізделеді. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының өзге де нормативтік құқықтық актілерінен тұрады. Азаматтық қорғаныс бөлімдері бұл Қазақстан Республикасының үкіметі құратын азаматтық қорғаныстың әскер бөлімдері. Азаматтық қорғаныс және төтенше жағдайлар қызметтері Қазақстан Республикасы үкіметінің шешімімен құрылатын әкімдер, орталық және жергілікті атқарушы органдар, ұйымдар құратын республикалық, облыстық, аудандық, қалалық азаматтық қорғаныс пен төтенше жағдайлар қызметтері. Азаматтық қорғаныс күштері бұл азаматтық қорғаныстың әскери бөлімдері, аумақтық объектілік құрамалар, азаматтық қорғаныс пен төтенше жағдайлар қызметтерінің құрамалары, мемлекеттік өртке қарсы қызмет бөлімшелерінің жедел құтқару отрядтары. Азаматтық қорғаныс құрамалары бұл облыстарда, қалаларда, аудандарда, орталық және жергілікті атқарушы органдарда, ұйымдарда құрылатын аумақтық және объектілік құрамалар, азаматтық қорғаныс пен төтенше жағдайлар қызметтерінің құрамалары. Келесі, азаматтық қорғаныс саласындағы уәкілетті орган, бұдан әрі уәкілетті органы, азаматтық қорғаныс саласындағы мемлекеттік реттеу мен бақылауды жүзеге асыратын мемлекеттік орган. Азаматтық қорғаныстың басқару органдары бұл бейбіт уақытта және соғыс уақытында азаматтық қорғаныс іс-шараларына басшылық жасайтын және олардың орындауын қамтамасыз ететін Қазақстан Республикасының орталық және жергілікті атқарушы органдары, ұйымдар. Баршаларыңыздың назарларыңызға дабылы. Бұл азаматтық қорғаныстың дабылдамаларымен және басқа да дабыл беру құралдарымен берілетін бірыңғай дабыл. Осы дабыл бойынша халық теледидарды, радионы және басқа да ақпарат қабылдау құралдарын іске қосып, беріліп жатқан ақпаратты мұқият тыңдап, іс-әрекет тәртібі мен жүріс-тұрыс ережелері жөніндегі талаптарды орындалуға міндетті. Жедел құтқару отрядтары бұл жол қатынасы қиын аудандарда және аса күрделі объектілерде іздеу құтқару жұмыстарын жүргізуге арналған республикалық, облыстық, қалалық, аудандық ұйымдар. Қорғану құралдарының қоры өндірістік персонал мен халық оқу заманғы зақымдау құралдарынан, сондай-ақ табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайлар кезінде арнайы қорғауға арналған қолда бар барлық инженерлік құрылыстардың жиынтығы. Шаруашылық жүргізу объектілері бұл өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы өндірісінің және қоғам қызметінің басқа да салаларының мүдделері үшін пайдаланылатын үйлер, ғимараттар және басқа да құрылыстар. Келесі, эвакуациялық органдар халықты, материалдық құндылықтарды қауіпсіз аймаққа эвакуациялау, оларды орналастыруды, өндірістік қызметті және тыныс-тіршілікті қамтамасыз етуді ұйымдастыру үшін орталық және жергілікті атқарушы органдар, ұйымдар құратын эвакуациялық және эвакуациялық қабылдау комиссиялары. Азаматтық қорғаныстың негізгі міндеттері: халықты және шаруашылық жүргізу объектілерін қорғау азаматтық қорғаныстың бірінші кезекті міндеті болып табылады және осы заманғы зақымдау құралдарын қолдану мен табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайлар кезінде нұқсанды азайту мүдделері үшін халықты іс-қимыл жасауының оңтайлы тәсілдерін ғылыми тұрғыдан анықтау және аумақтар мен шаруашылық жүргізу объектілерден кезінде дайындау негізінде жүргізіледі. Келесі, азаматтық қорғаныстың негізгі міндеттері мыналар болып табылады. Бірінші, басқару, құлақтандыру және байланыс жүйелерін ұйымдастыру,
дамыту және оларды ұдайы әзірлікте ұстау. Екіншісі, азаматтық қорғаныс күштерін құру, оларды дайындау және төтенше жағдайлар кезінде іс-қимыл жасауға ұдайы әзірлікте ұстау. Үшіншісі, орталық және жергілікті атқарушы органдардың, ұйымдардың, қызметшілерін даярлау және халықты оқыту. Төрт, радиациялық, химиялық, биологиялық, бактериологиялық жағдайларды қадағалау және оған лабораториялық бақылау жасау. 5. Азаматтық қорғаныстың әскери құрамаларын жұмылдыруға әзірлікті қамтамасыз ету. 6. Шаруашылық жүргізу салалары мен объектілерінің жұмыс істеу тұрақтылығын арттыру жөніндегі шаралар кешенін жүргізу. 7. Қорғану құрылыстарының қажетті қорын, жеке қорғану құралдарының және азаматтық қорғаныстың басқа да мүлкінің қорларын жинау және әзірлікте ұстау. 8. Халыққа, орталық және жергілікті атқарушы органдарға адамдардың өмірі мен денсаулығына төнген қатер және орын алып отырған жағдайда іс-қимыл жасау тәртібі туралы хабарлау. 9. Іздеу, құтқару жұмыстары мен басқа да шұғыл жұмыстарды жүргізу. Зардап шеккен халықты тіршілігін және оларды қауіпті аймақтардан эвакуациялауды ұйымдастыру. Соңғысы 10. Азық-түлікті, су көздерін, тамақ шикізаттарын, жем-шөпті, мал және өсімдіктерді радиоактивтік, химиялық, бактериологиялық, биологиялық уланудан мал және өсімдік індеттерінен қорғау, азаматтық қорғанысты ұйымдастырудың принциптері мен тәртібі. Азаматтық қорғаныс республиканың бүкіл аумағында аумақтық өндірістік принцип бойынша ұйымдастырылады. Азаматтық қорғаныс шараларын орындауды Қазақстан Республикасының орталық, жергілікті өкілді және атқарушы органдары, жергілікті өзін-өзі басқару органдары, Қазақстан Республикасының азаматтық қорғаныс ұйымдары, басқару органдары мен күштері және азаматтары жүзеге асырады. Азаматтық қорғаныс бойынша дайындық осы заманғы зақымдау құралдарын даму және аталған аумақта, салада немесе ұйымда барынша ықтимал төтенше жағдайлар ескеріле отырып алдын ала жүргізіледі. Азаматтық қорғаныс шараларын кешенді түрде және саралап жүргізу мақсатында Қазақстан Республикасының үкіметі белгіленген тәртіппен азаматтық қорғаныс бойынша қалаларды топтарға, ал ұйымдарды санаттарға жатқызу маңыздылық дәрежесіне қарай жүзеге асырылады. Азаматтық қорғаныс шаралары ұйымдастыру және жүзеге асыруға Қазақстан Республикасының орталық, жергілікті атқарушы органдарының және ұйымдарының басшылары жауапты болады. Орталық және жергілікті атқарушы органдар, ұйымдар Қазақстан Республикасының үкіметі белгілейтін тәртіппен азаматтық қорғаныс шараларының орындалуы туралы жыл сайын есеп беріп отырады. Енді азаматтық қорғаныстың басты міндеті, мына сіздерде емтиханда, тесттерде келетін сұрақ, азаматтық қорғаныстың басты міндеті, есте сақтайсыздар, бұл халықты қорғау. Ең басты міндеті халықты қорғау. Бүгінге 3-ші дәрісіміз аяқталды. Сау саламатта болыңыздар.